Қасым Жомарт Тоқаев ядролық сынақтарға жаппай тыйым салу шарты ұйымының халықаралық конференциясына қатысушыларын қабылдады. Ертең өтетін алқалы жиын халықаралық ядролық сынақтарға қарсы күрес күніне арналған. Парламент сенатының төрағасы Қазақстанның осы ұйыммен ынтымақтастығын жоғары бағалап, антиядролық мәселелерге халықаралық қауымдастық назарын аудару жолындағы белсенділігі үшін қатысушыларға алғысын білдірді. Жоғары палата спикері жаһандық антиядролық қозғалыс құру, ядролық қарудан азат әлемінің жалпыға бірдей декларациясын қабылдады. Әлемнің өзге аймақтарында ядролық қарусыз аймақтар құрылсын. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамаларына меймандардың көңілін аударды.